Әбілқайыр хан сатқын ба? Әбілқайыр қазақ тарихында алатын орны бөлек. Біздің тарихымыздың масқара бейді. Әбілқайыр хан қазақтың аға ханы. 31-ші жылда біз сіздерге бодан боламыз деген деп жазған хаты. Кішіңіздің ханы Әбілқайыр ел басына алмағайып күн туған алағай да бұлағай заманда таққа отырды. Сол себепті оның өмір сүрген уақыты қандай шиеленіске толы болса, өмірі мен саяси ұстанымы да бүгінгі ұрпақты сан сауалдың астына қалдырады. Сонымен Әбілқайыр хан 300-дің ханы болуды көксеп, 200-ді саясат ұстанды ма? Жоқ әлде ел мен жер мүддесін бәрінен жоғары қоя білді ме? Әбілқайырды қазақ халқы хан сайлаған жоқ. Кіші жүздің аз ғана билері өзіне бағынатын руларды күтіп хан сайлады. Оның себебі Әбілқайыр емес, Тәуке ханның тұқымдары хан болу керек болатын қазақтар. Қазақтың ең мықты батырлары, ең мықты сұлтандары Тәукенің тұқымын, яғни төрелердің үлкен бұтағынан шыққан ұрпақтарды хан қылып сайламақ. Өкінішке орай Тәуке хан қайтыс болған кейін Тәуке ханның ұрпақтары әлі жас болды дағы, елге танылмады дағы Әбілқайыр бастаманы қолға алып кетті. Сұлтандардың кіші тармағынан тарайтын Әбілқайыр ата жолымен емес, өзінің соғыстағы ерлігімен, айлакерлігімен, айқас шайқастарды ұйымдастыра білумен даңқы шығып хан атанды. Енді ол Тәуке ханның деңгейіне жетуді мақсат тұтты. Ол үшін қазақ халқының Тәуке хан тұсындағы қуаттылығын қалпына келтіру керек тұғын. Осы жолда Әбілқайыр хан арқа сүйейтін өзіне сенімді сүйеніш іздеді. Алау сұлтандар бас басына хан болуды көксеген шақта сүйенішті іштен емес, тек сырттан күтті. 1726 жылы Әбілқайыр хан Ресейге алғашқы елшілікті аттандырады. 1730 жылы Сейітқұл және Құтлымбет бастаған елшілер Ырғыздан шығып Уфа, Мәскеу қалаларын көктеп өтіп Петерборға жетеді. Кіші жүздің қазақтары өздерінің көреген ханы Әбілқайырдың бастауымен 1730 жылы ерікті түрде орыстарға бодан болғаны мәлім. Мұның өзі сыртқы және ішкі себептерден туған қажеттілік болды. Ермұхан Бекмаханов. Менің түсінгенім Әбілқайыр ешқандай сатқын емес. Мен әрі қарай басқа архивте болдым. Архив ерте дәуірдегі заманның архиві деген архив бар Москвада. Сол архивте мен Тәуке хан Хайып хан хатын тауып алдым. 126 бет мен мына хандар деген кітапқа кіргіздім. Сол аудару өте қиын екен. Жазуы түсініксіз, мен аудардым. Сонда түсінгенім, мына Әбілқайырдан бұрын 100 жыл бұрын, 150 жыл бұрын біздің қазақтың хандары орыстарменен бірігіп қонтайшыны соғысқысы келген. Ол заманда анау алғашқы, ең алғашқы Москваның князьдығында, Москва патшалығында біздің қазақтардың хандығын күштілігін біліп, Қасым ханның кезінде, Хақназардың кезінде олар елші жіберіп өздері бізбен одақтасқан. Бұл хаттарда көршілес елдер бір-біріне шабуыл жасамау, сауда-саттық керуендерінің қауіпсіздігіне кепілдік беру, бір мемлекетке жау дегенде келесі мемлекеттің көмекке әскер шығаруы сияқты одақтас болу мәселелері қозғалады. Тәуекел мен Тәукенің кезінде Ақ патша одақтастық шартында қазақтардың бауырлас көрші елдермен соғысуын, түркі тілдес жұрттарға қиянат жасауын талап етеді. Әбілқайыр хан да өз хатында Тәуекел, Тәуке, Қайып хандар тәрізді Ресеймен одақтасуды көздеді ме, әлде оның өзге де діттеген ойлары болды ма? Кіші жүз ханы Әбілқайыр қазақ тарихында алатын орны бөлек. Әбілқайыр өз заманында мемлекеттік қайраткер, саясаткер әрі әскери басшы болған адам. Оған бірде бір дәлелі осы 18-ші ғасырдың 30-ші жылдарында өзінің саясатында сол заманға байланысты Ресей менен қалай болғанда да қарым қатынас жасау туралы өзінің ойын білдірді. Оған негіз болған себебі сол кезеңде кіші жүздің саяси әлеуметтік жағдайы өте ауыр болды.
кіші жүз жан жақтан қыспақта жатты. Әбілқайырды қолдаған себебі, екінші елшілікке қосылған себебі, Әбілқайыр Ресеймен одақтас боламыз деп, әскери одақтас боламыз деп көндірді билерді. Шынында да жоңғарлардың қауіпі қатты күшейіп тұрған болатын. Оның үстіне башқұрттар да қайта-қайта шабуылдап жатты. Еділ қалмақтар да қайта-қайта шабуылдап жатты. Осындай қиын қыспақты жағдайда кіші жүздің билері және ішінара орта жүздің кейбір билері Әбілқайырды қолдады. 1731 жылы Әбілқайырдың елшілігі көп адаммен Петербургке аттанғанда жаңағы билердің атынан және әскери одақтас боламыз деген ұсыныспен аттану керек болатын. Бірақ Әбілқайыр өзінің атынан жазған хатта өзінің атынан емес, қазақ халқының атынан Ресейге бодан болатындығын мәлімдеді. Ұлы хан болғысы келген хандар көбейді. Әбілқайыр, Қайып, Сәмекеұлы хан болғысы келіп қатар шықты. Бұлардың қайсысы да бірауыздан елді тегіс соңына ерте алмады. Әбілқайырға елді қорқытып алып, хан болудан басқа жол қалмады. Елді қорқыту үшін Әбілқайыр орыс патшасына бағынбақшы болды. Халел Досмұхамедұлы. Орыс билеушілерінің назарын аударып, өз мақсатына жету үшін Әбілқайыр өзін бүкіл қазақтың ханы, тіпті Хорезм мен Бұқара иеліктерінің билеушісі сипатында көрсеткенге ұқсайды. Әйтпесе бұл уақытта кіші жүздің өзі үшке бөлініп жатты. Бір тарап Әбілқайырға қараса, келесі бір үлкен бөлігі Батыр Султан дәргейіне бас ұрады. Ал адайлардың өз биліктері өз қолдарында тұғын. Тарыдай бытырап кеткен қазақтың басын қосуды ойлаған ханның арманы құптарлық, бірақ Ресейдің шоқпарымен туған жұртын тәртіпке келтіруге бола ма? Алайда бүгінде Әбілқайыр хан өз хатында бодандық жайында бір ауыз сөз айтпаған дейтін ғалымдардың тобы бой көтерді. Шарты бізге башқұрт шабуыл жасамасын, қалмақ шабуыл жасамасын, өйткені олардың азаматы, қазақтар шабуыл жасамасын. Біз өз арамыздағы тұтын қалған орыстарымызды, қалмақтар башқұрттарымызды береміз. Сөйлерің саудаларыңды, сауда әлгі керуендеріңді мына жерден ешқандай мүлтіксіз оңтүстік өткізуге тырысамыз. Бірақ тыныш өмір сүрейік. Бізге енді сондай бейбіт қатар өмір сүрейік деген сияқты ғой. Қазіргі тілмен айтқанда протекцияңда болайық. Протекцияңды, сен қамқорлығыңда болайық, бірақ ол енді жаңағыдай бізге шабуыл жасамасын деген нәрсе. Меніңше бұл сол көз үшін өте орынды нәрсе. Өйткені бірақ өкінішке қарай біз енді патша үкіметінің шаруасын білеміз, олар ешқашан ондай өзінің уәдесін орындаған емес. Тевкелевтің өзін өлтіремін деп үш күн аңдиды біздің ана сұлтандар. Одан кейін кімді Әбілқайырды бопай шешемізді үшеуін аттың құйрығына байлаймыз деп 1732 жылы 20 қаңтар күні бұларды аттың құйрығына өлтірмекші болады. Сұлтандар қолдамайды мұны. Сен орысаға берілдің, сен сатылдың деген дейілді. Бұл түсіндірісі де көнбейді. Сосын енді не істеу керек еді? Бұлар қатты қысылады, жаны мұрның ішіне келеді. Сосын Тевкеліктен қысылады, екеуі далада кездеседі. Сосын Тевкелев айтады, не істейміз? Ойды білмеймін енді, бірақ жол бар дейді. Бөкенбай батыр деген батыр бар. Құлайназар деген оның ағасы бар. Есет батыр. Осылар құтқармаса біз ешкім құтқармайды. Әбілқайыр ханның бұл қиын жағдайдан шығуына Бөкенбай батыр тарихи қызмет атқарады. Онда би сұлтандарға орыспен одақтасу, ұсақ жаулардан талауда қалып жатқан елді аман есен сақтап қалудың жалғыз жолы ретінде түсіндіріледі. Алайда Әбілқайыр ханның хаты мен Тевкелев жасасқан келісім шарт болашақ ұрпақтың алдынан шығады деп есептейтіндер де бар. Әбілқайыр өзінің іс-әрекеттерінде жеке басының мүддесін, саяси мақсатты көздеді. Бір сөзбен айтқанда, ол да орыстан көмек алуға тырысты, бірақ орыспен қосылғысы келмеді. Алин Боджер, ағылшын ғалымы. Бодан боламыз деген ұсынысына байланысты, жасаған келісім шарты бар ғой.